үйін ашқанасын алдырып, жалпысынан 230 мин долларға зиян тартқан Мирлан Жолдошбаев ақиқаттық іздеп Ақ үйдің алдына үй бөлесі мен митингке шықты. Жолдошбаевтың айтуысында аның мүлкін Ошардық прокуратурасының мұрдағы қызметкері Қанжар Қыдыралиев 4 жыл мұрын мойзамыз тартып алған. Мұндан олам Жолдошбаев Қыдыралиевтің үстінен арыз жазып сотқа берген. Бірақ арадан 4 жыл өтсе де сот создығып келуде екенін жауырланушы айтып, президентке қайрылуға арғасы болуда оз дейді. Еске салсақ 2014 жылы Башқы прокуратура жоғарғы кеңештен ошол кездегі депутаты Ырғал Қадыралиеваның бір туғаны Қанжар Қадыралиевке қарата қылмыш жаза кодексінің бейбаштық, опызалау және өзін білемдік беренелері бойынша іш қозғап, аны Ошардық прокуратурасына қызматынан бошотқан. Учурда Қадыралиев өлкөдөн чыкпоого милдеттенген тилкат менен жүрөт. Сот эми башталып чечим чыга турган мезгилде или Ошко которуш керек дейт, же болбосо дагы бир шылтоо кылып ар жака которуп, бул жака которуп, сотторго акчаны берип, мына 5 судья алмашты. Ким берип атчаны? Канжар Кадыралиев акчасы менен сотту сүрүп, мына 4,5 жылдан бери мен 7 балам менен көчөдө жүрөм. Сот мына бүтөт, ана бүтөт, аякка кайрылам, бияка кайрылам, эч каяктан жооп жок. Ошон үчүн акыркы айлам менен президентке келип отурам да, президентке кирип түшүндүрсөм түшүнөбү деген ойдо.